Президент сайлауы өтуі мүмкін деген ақпарат арасымен қазақстандық белді тұлғалар да ақпарат құралдарында өз ой-пікірлерін білдіруде. Бұл тақырып қазір әлеуметтік желілерде қызу талқыға түсіп жатыр. Мен мұны біздің экономикалық қан емес, саяси мәртебемізді сақтауға қызмет ететін қазіргі күн үшін өте дұрыс, өте қажетті шешім деп ойлаймын. Осына өте күрделі бірнеше жылды Қазақстан дұрыс өткізуі керек. Елді сақтаймыз, халықты сақтаймыз, қиындық теңсереміз. Мен халықтың мұндай ұсынысты қолдайтындығына сенімдімін. Президенттің нұрлы жол 2020 бағдарламасы орта жолда аяқсыз қалмауы керек деп ойлаймын. Сондай ақ елде дағдарыс болмағанымен сыртқы факторлар бар. Осындай қысылтаяң кезде президентті сайлап алсақ, алдағы 5 жылда саяси тұрақтылықты сақтап қалуға болады.